Қызылорда қаласының тұрғыны тауарға таласып қалып 90 жастағы қарияны ұрып жіберді. Дүкен сатушысының айтуынша бұндай жағдай алғаш емес. Оқиға орнынан тілшіміз. Мына Көктөбе Анабұлақтың соңғы суы қатты да, а мен оны заңда бронировать етіп қойған алып кетемін деп. Кесем ана бір шал жабысып алған жібермейді. Анау мынау мен ардагермін дейді. Ардагер болса не болып тоғызыншы май кеше өтіп кетті ғой. Мен итеріп жібердім да, а мен қарай кетіп баратын жасым тие алмайсың ба дейді. Жасын істелай беретін болсақ, например, ертең Амилайда үлкен апа болады, например, мысалы. Мұрат Әбділда да үлкен көке болады, со, жасын сыйлап жүреміз ба, солардың сонда сыйлап. Біздің маханда былайша осы суға қарап отыр үйде. Бәрі айтып жатыр енді, үлкеннің жасын сыйламайсың ба, анау мынау деп. Сондай тупой болып тұрмын да мен, сыйламайтын сонша. Мектеп оқымаған, тем более, в общем. Бұл су шынымен де адамдарға пайда болып жатыр, пайдасы тиіп жатыр. Мынау жүрекке, бауырға, асқазанға, бүйрекке. Енді өт жолдарына, сахар давлениені шынымен де төмендетіп отыр. Көптеген адамдар жазылып жатыр да. Сол біздегі жаңа Инстаграмдан да көп адам көреді. Сонымен брон жасайды ғой көбісі негізі. Сұраныс солай артып жатыр. Соның әсерінен сулар тез таусылып қалып жатыр. Үлгермей жатырмыз біз. Техникалық ақауларға байланысты газеліміз бұзылып қалып, жолда тұрып, жарты сағатқа кешіккен ғой. Соңғы бутылкаға екі тұрғын таласып қалып, аяғы төбелеске жалғасқан. Біз барынша ондай жағдайды алдын алу үшін газелдерді көбейтіп жатырмыз су таситын. Алдағы уақытта ондай жағдай қайталанбайды деп сенеміз. Айнагүл Көктөбеева, Мөлдірбұлақ қызы, ПТК арнасы.